Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Апта назарындағы ақпараттармен студияда Жомарт Бегімбет. Алдымен жеті күннің жаңалықтарына қысқа шаңдатпа. Кестеден кешіккендер мен үкімет басшысының алғысына бөленгендер. Арыс қаласын аралаған премьер-министрдің сапары апта назарында. Жаңа оқу жылының басталуына санаулы күндер қалды. Жаңа министр бұл жылы білім саласына қандай өзгерістер енгізіп отыр? Апта назарында толығырақ айтамыз. Жол қадырын жүрген білет. Биыл Түркістан облысында қанша шақырым жол жөндеуден өтеді? Апта назарында Абай Омар тарқатады. Қазақстан Республикасының премьер-министрі апта соңында Арыс қаласына келіп атқарылып жатқан жұмыс барысымен танысты. Үкімет басшысы бұған дейінгі сапарында құрылыс жұмыстарын үдетуді халықтың талап тілегіне байланысты тиісті шешімдерді қабылдауды тапсырған болатын. Кезекті сапарында Асқар Мамин жұмысы толықтай аяқталған сектор ұжымына басшыларына ризашылығын білдірсе, кешігіп жатқан объектілердің қызметкерлеріне жұмысты жеделдетуді тапсырды. Толығырақ Мақсат Тоқсанбай толықтырады. Үкімет басшысы бұл жолғы іс сапарында Болат Өтемұратов атындағы қор демеушілігімен салынып жатқан баспаналардың құрылысымен танысты. Барыс мөлтек ауданынан салынып жатқан үйлердің құрылысы 24 шілдеде басталған болатын. Қазіргі таңда 130 басқа шақталған 50 үйдің 50% жұмыс аяқталыпты. Мамандардың айтуынша құны 830 миллион теңгені құрайтын баспаналарды салуға 210 қызметкер жұмылдырылған. Нысанның жұмысымен танысқан Асқар Ұзақбайұлы құрылысшыларға сәттілік тіледі. Қазір біз 50 шақты үй салып жатырмыз. Бір үй екі пәтерлі болады. Квадраты 50 квадрат. Еді 101 квадрат. Бірінші очередь ол сентябрьдің аяғында бітеді. Мұнан соң премьер-министр үкімет мүшелерімен Павлодар облысына тиесілі аумақтарды аралап атқарылып жатқан жұмысқа ризашылығын білдірді. Негізінен екінші секторға тиесілі 389 баспана болса, оның 328-і жөндеуді қажет ететін. Мұның ішінде 5 көпқабатты 258 пәтерлі тұрғын үй бүгінде құрылыс жұмыстары толықтай аяқталып иелеріне тапсырылған. Ал мүлдем жарамсыз күйге түскен 5 үйдің орнына тұрғындардың келісімімен баспана сатып әперіпті. Иелерімен кездескен үкімет басшысы Нұрсұлтан қаласына тиесілі 9 секторға аялдады. Бұл объектіге 700 баспана тиесілі, бүгінде оның 30% аяқталыпты. Мұның ішінде 150 үйге қайта құру жұмыстары жүргізілуде. Атқарылған жұмыстарды көзбен көрген Асқар Мамин жұмысты жеделдетуді тапсырды. Значит, по тем тоже кладку мы начали. Кладку начали, да, кирпичную кладку начали. А как вы поручали? Как вы поручали? Подрядчики отдельно везде. То есть не на одного, а разные. Разные, да. На каждый дом отдельный подрядчик. По ИЖС также мы вот 150 наших домов, мы все полностью снос закончили, начали строительство. Разделили на 9 разных компаний, чтоб не в одно, да. Вот, ну, идем уверенно. Уже больше 1000 человек. 32 человека работает, единственное, единственное, СОП попросил сейчас отсюда. Перекрывать на чем? На эти плиты? Да, плиты, перекрытия, все, материал подвезли, да, все находится на месте, да. Ал Түркістан облысына тиесілі 7 сектордағы жұмыстарды аралаған премьер-министр тұрғындардың алғысына бөленді. Негізінен бұл секторға тиесілі 478 үй болса, оның 100-і қайта құруды қажет етеді. Бүгінде тек мүлдем жарамсыз күйге түскен баспаналарды қалыпқа келтіру ғана қалыпты. Төтенше жағдай кезінде зақым келген орталық ойын алаңшасы бүгінде жаңа кейіпкенген. 1200 адамға шақталған бұл орынды Самұрық-Қазына әл-ауқат қоры қайта қалыпқа келтіруге атсалысуда. Аумағы 1 гектарды құрайтын ойын алаңшасына ат басын бұрған үкімет мүшелері құрылыс қарқыны қалыпты екенін айтып, әлде де жұмыс қарқынын күшейтуді тапсырды. Мақсат Тоқсанбай, Бағдат Төрехан, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.
Жаңа оқу жылының басталуына санаулы күндер қалды. Жаңа министр бұл жылы білім саласына қандай жаңалықтар енгізіп отыр. Таяуда үкімет отырысы өтіп, жаңа оқу жылына енген өзгерістер баяндалып еді. Араға 3 күн салып, күні кеше республикалық тамыз конференциясы өтті. Маңызды басқосуға еліміздің түкпір-түкпірінен келген ұстаздар білімді жастарды көбейтудің жолдарын қарастырып, көптеген мәселелерді талқыға салды. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов енді 1 қыркүйектен бастап оқушылар үшін электронды оқулықтар қолжетімді болатынын мәлімдеді. Бұл мәлімет бойынша Түркістан облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасы басшысының орынбасары Ардақ Садықова да ақпарат берді. Осы секілді басқа да білім саласына қатысты өзгерістер апта назарында. Қазақстан Республикасы үкіметінің отырысында жаңа оқу жылының басталуына дайындық туралы еліміздің білім және ғылым министрі Асқар Аймағамбетов баяндады. Министрлік жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, оқулықтармен қамтамасыз ету, білім беру нысандарын пайдалануға беру, балаларды тасымалдауды ұйымдастыру бойынша жұмыстар жүргізіп жатыр. Жаңа оқу жылында республикамыздағы мектептер 3 миллионнан аса баланы қабылдауды жоспарлауда. Бірінші сыныпқа 405 мыңнан аса бала барады. Бұл өткен жылғы көрсеткіш. Көрсеткіштен 20 мыңға артық. Және министр 1 қыркүйекке қарай барлық оқулықтар әрбір мектепте 100%-ға жеткізілуі тиіс. Әкімдіктер бұл мәселені күнделікті бақылауға алулары керек деді. 1 қыркүйекке дейін барлық оқулықтар 100% әр мектепке дейін жеткізілуі тиіс. Сондықтан әкімдіктерді бұл мәселені күнделікті бақылауларына алуды сұраймын. Орта білім бойынша мектептер желісі 2 бірлікке ұлғайды. 7016 мемлекеттік мектеп жұмыс істейтін болады. Жаңа оқу жылында мектептерге 3 миллионнан астам бала барады. Бұл айтылған тапсырманы Түркістан облысында да жүзеге асыратын болады. Биыл қыркүйек айынан бастап 401 мектеп балаларды оқуға қабылдауға дайын. Бірінші сыныпқа баратын балалардың саны да артып отыр. Бұл еліміздегі демографиялық өсімнің барын білдіреді. Сондықтан да Түркістан облысы бойынша оқушыларды кітаптармен қамтамасыз ету басты орынға қойылған. Бұл жұмыстар кезең-кезеңмен жүзеге асатын болады. Қазіргі уақытта оқулықтарға тапсырыстар жасалған. Ал енді оқулықтар мәселесіне келетін болсақ, енді өздеріңіз білесіздер, үкіметтің қаулысымен бүкіл оқушыларға оқулық тегін беріледі. Сондықтан ал енді ол өзі кезең-кезеңмен беріледі. Биылғы жылы 4-ші, 9-ші, 10-ші сыныптарға тегін беріледі. Сонымен қатар, бірінші сыныпқа келген балаларға жылда енді бірінші сыныптың балалар саны жылда бір артып атқанын сезіледі. Енді биылғы жылға да бір 10-15 мың балаға артылады. Соны есепке алып, біз қосымша жаңағы оқулықтар бірінші сыныпқа да беріп жатырмыз тапсырыс. Еліміздегі халық санының артуына байланысты мектепке дейінгі ұйымдар желісі 279 бірлікке ұлғайды және контингенті 906 мың 5 бала болатын 10593 мекемені құрайды. Жекеменшік балабақшалар үлесі де артқан 37.9%. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1.16%-ға көп. Үкімет отырысында Асхат Аймағамбетов атап өткендей, оқулықтар сапасын қамтамасыз ету бойынша жұмыстар жалғасып жатыр. Биыл жеңіл портфель жобасы жүзеге асырылды. Ағымдағы жылы 1 қыркүйектен бастап оқушылар мен ата-аналар электронды оқулықтарды Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің сайтынан жүктеп ала алады. Баспалардан оқулықтардың тиелуіне де күн сайын бақылау жүргізілуде. Биылғы жылдың ерекшелігі 1 қыркүйектен бастап оқушылар мен олардың ата-аналары министрлік сайтынан 1-10 сыныптарының аралығында жалпы электрондық оқулықтарға көшіріп алу мүмкіндігіне ие болады. Бұл жалпы ата-аналар үшін жақсы жаңалық деп біз санаймыз. Біз оқулықтарды баспалардан мектептерге жеткізу бойынша мониторинг жүргізудеміз. Бүгінгі күнде оқулықтардың 47% жеткізілді. Жаңа бағдарлама бойынша 4-ші, 9-ші, 10-ші сыныптар оқитын болады. Келесі жылы 11-ші сынып оқиды. Осылайша толық көшу аяқталады. Сонымен бірге Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі оқушылар мектепке планшетпен, электронды кітаппен немесе ноутбукпен бара алатынын айтты. Ведомство өңірлерге арнайы нұсқау хат дайындады. Онда бұл оқушы мен оның ата-анасының құқығы деп жазылған. Оқулықтарға қатысты елбасының тапсырмасының шеңберінде 2016 жылдан бастап жаңартылған мазмұнға сәйкесінше жаңа оқулықтарға көшу басталған болатын. Графикке сәйкес биыл жаңа бағдарламаларға 4-ші, 9-ші, 10-ші сыныптар көшеді, ал келесі жылы 11-ші сыныптар өтеді. Осылайша жаңа бағдарламаларға өту толығымен аяқталады.
аяқталатын болады. Мүмкіндігі болған ата-ана өз балаларын ноутбук, планшет арқылы электронды кітаптармен оқыта алады. Бұл жүйе Түркістан облысында да жүзеге аспақ. Осы мақсатта облыс аудандарындағы мектептерде сынып компьютерлерін көбейту жоспарланған. Ал интернет желісінің мәселесі реттелуде. Әсіресе Шалғай ауылдарға интернет тарту басты орында. Жеңіл портфель жобасы оқушылардың ауыр сөмкеден жеңіл сөмкеге өтуіне жол ашпақ. Оқулықтарды біз енді алдағы уақытта электронды түрінде береміз деп. Я ол министрлікпен қолға алынған. Енді әр оқулықтың өзін электронды нұсқасы бар. Ол да тиісті экспертизден өтеді. Сондықтан ол мәселе қиындық туындатпайды деп ойлаймыз. Өйткені қазір интернеті бар жердің бәрінде де бүгінгі таңда да оқулықтар электронды түрде алуға болады. Енді ресми осындай рұқсат берілген жоқ болатын бүгінгі дейін. Бірақ та енді ресми рұқсат беріп жатыр қазір министріміз. Сондықтан ол оқулықтарды қағаз жүзінде оқулықтармен бірдей пайдалануды қазір қарастырамыз. Енді ол үшін біз не істеуіміз керек? Ол үшін біз мектептегі оқушыларға жаңағы сол оқулықты оқитын құрал жабдықтар беруіміз керек. Ол дегеніміз ноутбук, не болмаса планшет, не болмаса компьютерді жеткілікті беруіміз керек. Сондықтан ол да қазір біздің алдымызда тұрған міндеттеме, мақсат қазіргі осы оқу жылының басталуына басталу қарсаңында оқушыларға жеткілікті осында құралдар жеткізу. Қазір бізде облысымызда мектептеріміз бәрі интернетпен қамтылған. 100% интернетпен қамтылған. Бірақ та оның ішінде кен жолақты интернетті білеміз ғой. Сол кен жолақты интернетіміз бізге әзірге 76%-ымыз болып тұр. Өйткені алыстағы Шалғайдағы шағын кешенді мектептеріміз, бастауыш мектептеріміз, Шалғай адгон дейміз ғой, жаңағы Шалғайдағы кішкентай мектептеріміз әзірге кен жолақты интернетпен қамтылмай отыр. Енді үкімет отырысында айтылған мектептердің жөндеу жұмыстары жайындағы ақпараттарға тоқталайық. Елімізде 6678 мектепке ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. 129 мектепте күрделі жөндеу жұмыстары аяқталды. 194 мектепте жөндеу жұмыстары жалғасу үстінде. Қазір республикалық бюджет есебінен 115 мектеп салынып отыр. Оның ішінде 57-сі биыл пайдалануға беріледі. Жергілікті бюджет есебінен 79 мектеп салынуда. Ағымдағы және күрделі жөндеу бойынша. Ағымдағы жөндеу 6678 мектепте жүргізілді. Күрделі жөндеуге келетін болсақ, жергілікті атқарушы органдар жыл сайын апатты мектептердің өсуіне алып келетін мектептерді жөндеуді толығымен қаржыландырмайды. Мектептердің 44% 1980 жылға дейін салынғанын ескере отырып, әкімдіктер күрделі жөндеуге тиісті қаржыландыру көлемін ұлғайту жолдарын қарастыруын сұраймын. Биыл 323 мектепте күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Бұл жалпы қажеттіліктің 45% ғана құрап отыр. Ағымдағы жылдың 1 тамыз айындағы жағдай бойынша 8636 орындық 25 жекеменшік мектеп ашылды. Жыл соңына дейін 5845 орындық тағы 23 мектеп ашылады деп жоспарлануда. Ал Түркістан облысы бойынша жасалған көрсеткіш бойынша мектептер 100% ағымдағы жөндеуден өтті. Күрделі жөндеу жұмыстары 17 мектепке жасалып, оның екеуі толық аяқталған. Қалған мектептерде тек жылу жүйесі бойынша жасалатын жөндеулер қалған деп түсіндіреді Ардақ Садықова. Енді жаңа оқу жылына бүгінгі таңда бүкіл 100% мектептерде ағымдағы жөндеулер өтті. Күрделі жөндеулер қазір 17 мектептің екеуінде бітті. Қалған мектептерінде жылу жүйесі ол енді осы оқу процесіне кедергі келтірмейтін жұмыстар. Сондықтан ол енді осы оқу жыл барысында жүре береді. 25637 баланы мектепке жеткізу үшін 918 бірлік автокөлік пайдаланылады. 2019 жылы 49 жаңа автобус сатып алынбақ. Қосымша 185 автобус әлі де сатып алуға жет. Сондықтан балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін әкімдіктерді келесі жылға дейін осы проблеманы шешу жолдарын қарастыруды сұраймыз. Және де біз
ішкі істер министрлігімен бірлесіп, осы 42-тің алдында қауіпсіздікті қарау үшін осы тиісті қауіпсіз автобус атты акцияны жүргізіп, осы автобустарды бақылайтын боламыз. Үкімет отырысында көтерілген тағы бір мәселе Қазақстандағы бірінші сыныпқа баратын балаларға қойылатын талаптар. Бұдан былай 6 жасар баланың мектепке бармағаны үшін айыппұл салынбайды. Бұл туралы Қазақстан Республикасы үкіметінде өткен баспасөз конференциясы барысында Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов айтып берді. Бұның себебі 2016 жылы білім туралы заңға 2009 жылдан бастап 6 жастан мектепке бару нормасы енгізілген. Ата-аналармен осы мәселе бойынша біз тиісті түсіндіру жұмысын жүргіздік. Бірінші сыныпқа қабылдау үшін жергілікті жерлерде дайындық жұмыстары қолға алынды. Дегенмен орын тапшылығы да бар. Нұр-Сұлтан қаласында, Алматыда, Атырауда, Атырау облысында осындай орын тапшылығы болжануда. Бұл аптадағы тағы бір үлкен басқосу Тамыз конференциясы. Ел президентінің өзі қатысып, білім саласына қатысты әсіресе мұғалімдер мәртебесін көтеру бойынша жаңалықтар айтты. Президентіміздің қатысуымен үлкен форум болды. Сол жерде Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев үлкен-үлкен жаңалықтар айтты. Соның бірі бәрі енді қазір бүкіл педагогикалық ұжымға қазір жаңа жетіп, бәрі қуанып атыр. Бір 4 жыл көлемінде мұғалімнің жаңағы айлығын 2 есе көбейтуге. Сол жаңалықты бәріміз естіп қуанып жатырмыз. Енді оған да үлкен жұмыс атқаруымыз керек. Енді ол кісі бүкіл осы ұстаздардың проблемасын жетіп білетінін көрсетті бүгінгі форумда. Сондықтан қолдай отыра бұл бастаманы ары қарай жұмыс істеп, жаңағы нәтижесіне жетеміз деп ойлаймыз. Жаңа оқу жылындағы басты жаңалық педагог мәртебесі туралы заңының қабылдануы және 2025 жылға дейінгі білім мен ғылымды дамытудың мемлекеттік бағдарламасын бекіту. Онда мұғалімдердің әлеуетін арттыру, білім саласын цифрландыру, ғылымдағы бизнестің рөлін арттыру секілді жұмыстар қарастырылған. Түркістан облысы бойынша биылғы жылы автомобиль жолдары саласында жалпы саны 607 нысан бойынша құрылыс жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Олардың жалпы ұзындығы 1737 шақырымды құрайды. Яғни орташа және күрделі жөндеу жұмыстарымен негізінен облыстық маңыздағы жолдар мен елді мекен көшелері қамтылып отыр. Оның ішінде 585 нысан немесе 1339 шақырым жолды биыл жыл соңына дейін тапсыру жоспарда бар. Биылғы жылы Түркістан облысының жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы тапсырышы болып табылатын 49 нысанда қайта құру, күрделі және орташа жөндеу жұмыстары іске асырылуда. Атап айтсақ, 3 автомобиль жолын қайта құру, 14 автомобиль жолын күрделі жөндеу, 27 автомобиль жолын орташа жөндеу жұмыстары жүргізіліп, 5 көпір күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Жалпы 49 нысанның 15 нысаны келесі жылдарға өтпелі болса, 34 нысанның жөндеу жұмыстары биылғы жылы аяқталып, пайдалануға берілуі тиіс. Бұл туралы облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысы Ролан Ибрагимов мәлімдеді. Мемлекет басшысының және елбасының саясатының арқасында бізде жол саласы қарқынды дамуда. Былтырға қараған 2018 жылға қарағанда біз биыл 300 шақырымға көп жол жөндеп жатырмыз. Ал мынау бізге басымдылыққа қарай келетін болсақ, Өмірзақ Исаевичтің тапсырмасына сәйкес облыстың ішкі транзиттік потенциалын көтеретін жолдарға үлкен көңіл бөлінуде. Одан бөлек туризм нысандарына баратын жаңағы жолдарға көңіл бөлінуде. Және де мынау облыс орталығынан аудан орталығына баратын жаңа жолдарға үлкен көңіл бөлінуде. Сол жолдың бойында орналасқан елді мекендердің әрине әлеуметтік және экономикалық жағдайын көтеретін ол сөзсіз, яғни бизнес дамиды, дүкендер ашылады, жанар жағармай құю бекеттері ашылады. Жергілікті маңызы бар жолдардың қазіргі таңда біз индикаторға сәйкес биыл 74%-ға жеткіземіз деп жоспарлағанбыз. 22-ші жылға дейін 85%-ға дейін меже қойылған. Одан бөлек мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы жергілікті материалдарды, жергілікті мекемелерді қолдауда жол саласында 100% барлығы Қазақстанда шығарылады өнімдердің бәрі. Оның бәрі тұрақты түрде бізде бақылауда тұр. Және апта сайын біз пайдаланатқан материалдардың Қазақстанда өнім шығарылған сертификаттарын жинақтап отырмыз. Одан бөлек бізде мынау білесіздер Шалғай аудандарда
тас мәселесі қиын, келес, мақтарал. Біз қазір жаңа технологияларды терең зерттеудеміз. Қазір бір-екі эксперименталды учаскілер істедік. Осы күнге өздерін жақсы көрсетіп жатыр, және соларды да пайдаланамыз. Яғни бұл өз кезегінен бюджет қаржысын тиімді және жаңа үнемді жаратуға болады. Сонымен бірге облыс көлемінде жүргізіліп жатқан жол жөндеу, қайта құрылымдау жұмыстарының сапасы да жіті бақылауда. Ел игілігі үшін жасалып жатқан құрылыстар барысы тапсырыс беруші мекемелерден өзге әрбір мердігер мекемелерге бекітілген техникалық қадағалаушылардың назарында. Оған қоса облыста биылғы жылы өз жұмысын бастаған ұлттық жол активтері сапасы орталығының Түркістан облыстық филиалының мамандары да әрбір жол құрылысы жүріп жатқан нысандарға келіп, сапаны анықтау шараларын жүргізуде. Кәсіпорын облыс бойынша салынып және жөндеуден өтіп жатқан жолдардың сапасын тексеріп, құрылысқа қолданып жатқан материалдарын сараптамадан өткізу бойынша қызметтерді атқарады. Кәсіпорын ашылғалы бір жарым айдың ішінде 32 нысанға тексеру жүргізілді. Оның ішінде 58 әртүрлі ескертпелер беріліп, мысалы, жолдың екі бетінде орнатылатын темір-бетонды бұйымдар, бордюрді алайық. Заводтан келген кезде трещина болуы мүмкін, немесе скол болуы мүмкін. Біз анықтаған кезде олар уже бір берілген мерзімнің ішінде ауыстырып, қайта қалпына келтіреді. Жол саласындағы жүзеге асып жатқан үлкен жобаның бірі Шымкент Сайрам Қарамұрт бағытындағы жолда қайта құрылымдаудан өткізу болып табылады. Яғни тозығы жеткен екі жолақты ескі жолдың 8 шақырымын жөндеуден өткізіп, 4 жолақты етіп кеңейту жұмыстары 2017 жылы басталған. Бүгінде қарқынды жұмыстар атқарылып жатқан бұл нысан бойында пойыз жол өткеліне арналған көпір де қайта салынып жатыр. Жалпы бұл нысанмен бірге жол құрылысы келер жылы толықтай пайдалануға берілмек. Қазіргі таңда кестеге сай жұмыс атқарылып жатыр. Аяқталу 2020 жылға қаралып отыр. Атап айтатын болсақ, бұл жолдың ұзындығы 8 шақырым, ені 2 бағытта болған болатын, соны кеңейтіп қазір 4 бағытта 3,5 метрден қаралған. Одан басқа жарықтандыру қаралған. Жол аяқ, тротуарлар, бордюр орнатылып жатыр. Құрылыс барысын техникалық және авторлық қадағалаумен қадағаланып отыр. Өте сапалы және өзіміздің мал өнімдерді, өнім тұтынушыларды қолдау мақсатында жергілікті материал мен құралдар қолданып жатыр құрылыс барысында. Облыстық маңызы бар автомобиль жолдарын жөндеуде негізгі басымдық облыс орталығы мен аудан орталықтарын қосатын жолдар мен республикалық маңызы бар автомобиль жолдарына шығатын бөліктерге беріліп отыр. Оған қоса қазіргі таңда халық тығыз орналасқан аудандарды облыс орталығына қосатын жолдарды жөндеуге де көңіл бөлінуде. Айталық Сарағаш Тегісшіл бағытындағы жолдың 13 шақырымын орташа жөндеуден өткізу бағытында биыл сәуір айында басталған жұмыстар жақын күндерде аяқталуға жақын. Ең бастысы, бұл жолды жөндеу жұмыстары жаңа технология арқылы жүзеге асырылуда. Ресайклирование деп аталады бұл технология. Бұған жаңағы жолдың негізін, асфальт бөлігін негізін жаңағыдай цемент араластырып, сонан кейін топырақты тұрақтандырғыш химиялық тұрақтандырғыш араластырылып, бір орында осы жаңағыдай майдалап, қайтадан жайып, соның үстінен асфальт төселінеді бұл технология бойынша. Бұл технологиямен биыл үшінші жыл жұмыс жасап жатқанбыз. Бірақ облыстық маңызы бар жолдарда биыл бірінші рет, ал оған дейін республикалық маңызы бар жолдарда жұмыс жасағанбыз. Тиімділігі өте жақсы. Негізі күрделі жөндеу жұмыстарының барысындағы нелерді орындайтын жұмыс бұл, орта жөндеу есебінен де бұл қаражат жағынан үлкен үнем болады. Нағысы Сарағаш Тегісшіл бағытындағы маңызды жолдың жөнделуі ең бірінші кезекте көлік жүргізушілері мен жолаушылар үшін тиімді болып отыр. Әсіресе жол бойында орналасқан елді мекен тұрғындарының да бұл іске айтар алғыстары мол. Солардың бірі Тегісшіл ауылының тұрғыны зейнеткер Шәрипа Аманова әжей болатын. Жолдарымыз жөндеп, осылардың арқасында мынандай рауан жақсы көшелерді жасап келіп жатырмыз. Балдарымыз өсіп жатыр. Осылардың арқасынан өсіп өне берсін. Бұларға үлкен рахмет. Дені бас сау болсын. Әрдайым жақсылық бола берсін. Ең алдын Құдайдың арқасы, қала берсі осы басшылардың арқасы, осындай жақсы заманда жасап жатырмыз. Жолымыз бұрын оқыр шоқыр еді. Құдайға шүкір міне. 2-3 күннің ішінде әдемілеп жақсы жол сап берді. Рахмет осы үлкендерге, басшыларға, құрылысшы балдарға рахмет.
жумушчуларга рахмет, бәріне рахмет. Әдемі көше жүргізіліп жатыр мына. Үкімет тарапынан жақсы бәрі. Енді бұрынғы асфальт қол, ойдым-жойдым, қырым жолым бар еді. Қазір жақсы бәрі. Биылғы жылы Мақтарал, Жетісай, Келес аудандарын байланыстыратын республикалық маңыздағы жолдың да 31 шақырымы орташа жөндеуден өтуде. Яғни аталмыш маңызды нысанның Қызыл Әскер, Бесқұбыр ауылдары аралығындағы 144-тен 175-ші шақырымдар аралығындағы құрылыс жұмыстарына тапсырыс беруші мекеме Қазавтожол акционерлік қоғамының Түркістан облыстық филиалы болса, бүгінде мұнда құрылыс барысы қарқынды. Ол үшін орташа жөндеу жұмыстарына мердігер мекеме Береке ТМ жауапкершіліктегі серіктестігі тарапынан 50 техника жұмылдырылып отыр. Ең басты шалғайда жатқан аудандарды байланыстырып тұрған маңызды жолдың құрылысы қараша айында толық аяқталып, көлік қозғалысы реттеле түспек. Основанын бұрынғы магнитін бұзып, жаңағы шебен, цемент, химиялық стабилизатор дейміз, сол грип деген соны қосып, дайындап, үстінен асфальт бетон жамылғысын салып жатырмыз. Жоспар бойынша 31-ші қазанға дейін бітіру керек. Сапасын біз қадағалаймыз. Хемер деген компаниясы өзінің лабораториясы бар. Жалдаған аккредитованный лабораториясы бар. 2018 жылдың қорытындысы бойынша жақсы және қанағаттанарлық жағдайдағы облыстық және аудандық маңызы бар автомобиль жолдарының үлесі 72.1% құраса, 2019 жылдың қорытындысымен бұл көрсеткішті 74.1%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Осыған орай тек биылғы жылдың өзінде Шардара ауданы мен Арыс қаласын байланыстырып тұрған облыстық маңыздағы жолдың 147 шақырымын жөндеуден өткізу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Оның ішінде тозығы жетуіне байланысты 40 шақырым жол күрделі жөндеуден, 107 шақырым жол орташа жөндеуден өтуде. Жұмыстар келесі жылы толық аяқталады. Бұл бағытта, яғни мына Түркістанға оңтүстік өңірлердің қатынауы, жалпы мынау Арыс арқылы, мына Шәуілдір арқылы қатынауға мүмкіндік береді. Бұл жерде жөндеу жұмыстарынан кейін өздеріңізге белгілі міндетті түрде мына жол сервисі дейміз ғой. Мына осы өңірлерде біріншіден жолдағы қауіпсіздік қамтамасыз етіледі. Кәсіпкерлікке мына жолдың бойындағы қызмет көрсету сол елді мекендердің жаңағы әл ауқатына, тұрмыстық жағдайына да бірқатар біршама жол ашылатын болады. Жетісай ауданы мен Мақтарал ауданы арасын жалғайтын мына облыстық маңызы бар жолдың қазіргі жағдайда техникалық жағдайы да біршама жаңағыдай сын көтермеуде. Осы мәселеге қатысты облыс әкімі Өмірзақ Естаевич тапсырма берген. Жалпы жөндеу жұмыстарына дейінгі жағдайын, техникалық жағдайын жақсарту мақсатында. Бұл бағытта қазіргі таңда мына басқармамен күтіп ұстау дейміз, осы содержание жұмыстарының есебінен 27 шақырымға жолдың беткі қабатын, қиыршық тасты, қара қиыршық тасты материалмен өңдеп шығу мәселесінде жұмыс жасалып отыр. Бұл жұмыстар 42 айының 15-ні толымен аяқталады. Жалпы осы күтіп ұстау жұмыстарын есебінен. Облыс көлеміндегі ауқымды жол құрылыстары бойынша биылғы жылы Арыс қаласының да үлесі басым. Осыдан 2 айға жуық уақыт бұрын апаттан зардап шеккен шаһарда жалпы ұзындығы 71 шақырымға жуықтайтын 63 көше жөндеуден өтсе, олардың басым бөлігіндегі құрылыстар бүгінде аяқталуға таяу. Сонымен бірге Арысты 68 шақырымға жарықтандыру жүргізілсе, қала бойынша 46 шақырымға аяқ жолдар салынуда. Ал бұл жұмыстарға республикалық бюджеттен 2,5 миллиард теңге қаржы қаралып, жол құрылыстарына 15 шақты мердігер мекемелер тартылған. Бүгінгі таңда жалпы 130 жұмыс күштері қамтылған болса, 70-ке жуық мына арнайы техникалар жұмыс жасап отыр. Осы 63 көшенің тамыз айының қорытындысымен 80%-ға жұмыстар толығымен аяқтап жоспарлап отырмыз. Яғни мына қала ішіндегі жұмыс көлемі үлкен бір 2-3 көшеде ғана жұмыстар 42 айында аяқтау жоспарланып отыр. Жалпы біз бұл жерде бағдарлама әкімшісі ретінде мынау сапаға, жұмыстардың атқарылуына толығымен жаңағы бақылау, қадағалау жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Басқармадан мамандар жұмылдырылды. Түні күні демей жұмыс істеп жатыр жастар. Ол адалдығын айтайық істеген істерін. Оңғарылып жатырмыз, арыс көркейіп жатыр. Құрылысшыларға бақытты болсын.
біз бақыттықса оқысылерді бақытты осын. Жолдың бәрін істеп жатыр, балдарға рахмет, жан жақтан, әр облыстан келіп істеп жатыр. Балдарға рахмет, рахметіміз айтамыз. Жол саласында атқарылып жатқан ауқымды жұмыстар нәтижесінде жақсы және қанағаттанарлық жағдайдағы облыстық және аудандық маңызы бар автомобиль жолдарының үлесі арта түспек. Абай Марф, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Өзгеде ақпарат. Қазақ музыкасының қорын байытып, даланы әуенмен тербеткен Шәмші Қалдаяқовтың әндері әр жүректе, әр әулетте, еліміздің түкпір-түкпірінде орындалады. Алаштың маңдайына бақ болып кеткен ұлы композитордың 15 тамызда туған күні өтті. Қазақ халқы Шәмшінің әні десе ішкен асын жерге қояды. Адам жүрегінен тебіренетін сезімдердің қайсысы болмасын асыл ана ардақты әке. Мөлдір сезім, шынайы махаббат, осының бәрі тума талант иесінің тақырыбы. 17 тамыз ән мерекесі қарсаңында Шәмші Қалдаяқовтың туған күніне орай мегаполисте концерт өтті. Сұлу арыш жаралғандай ән үшін бір кездері тапқан деді әншісін. Бұл күндері баяу ағат сарқылып іздеймекен төл перзентті Шәмшісін. Өнер айдынындағы алыптардың бірі әрі бірегейі. Вальс король атанған әйгілі сазгер Шәмші Қалдаяқовтың туғанына келесі жылы 90 жыл толғалы отыр. Ғасыр сыйлаған қайталанбас тұлға қазақ ұлттық музыка өнеріне аса айқын соңғы леп ала келді. Сүйікті халқын ән бесігіне бөлеген аса белгілі сазгерді есте сақтау мақсатымен Шәмші Қалдаяқов атындағы облыстық филармония ұжымы ән еркесі атты концерт өткізді. Шәмші Қалдаяқов атындағы филармонияның ұжымымен ұйымдастырылып жатқан керемет кештің куәсі болып отырмыз. Шын мәнісінде осы бүгін мынау қазақтың бір туар сазгері азаматы Шәмші Қалдаяқовтың бүгін туған күні. Осыған байланысты мынау осы филармония ұжымы үлкен бір шара өткізіп, керемет еске түсіріп жатқан сондай бір жағдай болып жатыр. Шын мәнісінде Шәмші Қалдаяқовтың өлеңдері еш уақытта ұмытылмайды. Қайта жылдан жылға бұрын айтылмай жүрген әндері айтылып жүргеніне мен қуанамын. Мен өмірден озғанына көп жыл уақыт өтсе де, 30 жылға жуық өтсе де, Шәмші Қалдаяқовтың өнері, оқысының әндері қазақ халқы үшін еш уақытта ұмытылмайтын сондай бір кәдеге айналды деп сондай бір айтуға болады. Себебі жылдан жылға осы Шәмші Қалдаяқовтың атындағы мынау байқаулар, конкурстар, осындай бір ән кештері көп деген жерлерде, тек қана оңтүстік Қазақстан облысында емес, көп деген жерлерде осы жалғасып жатыр. Біздің енді Шәмші Қалдаяқов ағамыздың қайтқанына жайында айттым ғой, 27 жыл уақыт өтсе де, 27 жылдың ішінде Шәмші ағамыз біздің қасымызда жүргенде, оның әнін айтып, оның әнімен әсірленіп, сондай бір үлкен рухани күш алып жатқан халқымыз, мен ойлаймын, Шәмшіні еш уақытта ары қарай осы жалғасын табады. Баяғы кәдімгі жастық шағымыз еске түсіп жатыр. Мысалы, көптеген ақмаңдайлым деген әндері, бақыт құшағында, ана туралы ән, осының барлығын әрбір азаматқа әсер ететін сөзсіз. Сондықтан енді Шәмші ағамыздың әні айтуға болады, мәңгі қазақ халқымен бірге мәңгі жасай береді. Біз оған бар уақытта мына қазақ халқы еш уақытта ұмытпайды деп ойлаймын, ары қарай жалғасын таба береді. Әр жыл сайын тума дарынның ән фестивальдарын өткізу дәстүрге айналған. Елге, жерге, отанға, дос-жаранға деген сүйіспеншілік Шәмші ағаның шығармашылығының басты тақырыбы. Композитор шығармасының тақырыптық мазмұндық ауқымы аса кең. 2006 жылы 6 қаңтар елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ұсынысымен Шәмші Қалдаяқовтың «Менің Қазақстаным» әні мемлекетіміздің әнұраны болып қабылданды. Асқақтаған әуені әнұранға айналды. Әнұранымыз патриоттық сезімді оятып, рухты көтеріп, жігеріңе жігер қосып қанаттандырады. Мұсылманның ұлы философы, астрономы, ақыны, сазгері Омар Хайямды 171 жылдан кейін
Американың жазушылары, ғалымдары елге танытқан екен. Біздің Шәмші ағамыз да солар сияқты олылардың біреуі. Олай дейтініміз, өзі өмірден өткеннен кейін бүкіл қазақты, тіпті бүкіл Қазақстанды оң қолын жүрегіне қойғызып тұрып, көкте өрлеп бара жатқан туға қарап табындыру, ол үлкен құдірет, әннің, саздың қасиеті. Әлемге әйгілі сазгердің есімін мәңгі есте қалдыру ісі де өз жалғасын табуда. Атап айтқанда, бүгінгі таңда Шымкент қаласында облыстық филармония бір көше, Алматы қаласында бір көше, композитор туған өлке отырарда бір музыка мектебі, бір орта мектеп, бір ауыл Шәмші ағамыздың есімімен аталады. Шымкент филармониясының алдында даңқты сазгердің ескерткіші орнатылған. Сондай-ақ 1991 жылы ғұмырнамалық жылдарым менің жырларым деген деректі фильм түсірілді. Халқымыздың бір туар мақтанышы Шәмші Қалдаяқов. Біздің филармония сол Шәмші Қалдаяқовтың есімімен аталады. Сондықтан біз жыл сайын Шәмші Қалдаяқовтың туған күнін атап өтеміз. Және өмірден қайтқан күнінде атап өтеміз. Сондықтан биылғы жыл кезекті біздің бүгін әрине ән еркесінің туған күні. Шәмшіге деген махаббат халықтың жүрегінде әлі бар. Ол өмірден кетсе де оның әндері әлі күнге дейін қызмет жасап жатыр. Сондықтан Шәмшіні әрбір көрермен, әрбір тыңдарман іздейді ғой. Туған әншіге деген махаббаттан туған Есіркеп Жолдасов пен Қуаныш Төлеметтің сөзіне жазылған тамаша ән. Осы әнмен біздің бірінші бөлім аяқ бітеді. Шәмші әні ол халқымен бірге әрқашанда Шәмшінің әнсіз ешбір мереке, іс-шара, я болмаса қуаныштар өтпейді. Сондықтан Шәмші бізбен бірге мәңгі жасайды. Шәмшіге деген ілтипаттың белгісі ретінде Александр Сергеевич Пушкин кітапханасы өз үлестерін қосып көрме ұйымдастырды. Көрмеге Шәмші Қалдаяқов ән патшасы, Шәмшінің ғұмырлық геометриясы, мәңгілік өлмейтұғын ән қалдырған сынды кітаптары қойылды. Тұрғындарға Шәмші Қалдаяқовтың кітаптарымен сусындауына бірден бір септігін тигізді. Біз бүгін мына облыстық Шәмші Қалдаяқов атындағы филармонияға өзіміздің құнды дүниелерімізді облыстық Пушкин атындағы кітапханасынан алып келдік. Шәмшінің осы бүгінгі болып жатқан ән еркесі атты кешіне өзіміздің үлесімізді қосқымыз келді. Алтын қазыналарымызды келіп жатқан көпшілікке паш ету мақсатында келіп отырмыз. Ол біздің қазақ халқының мәңгі жүрегінде қалады. Осы күнге дейін өзі кетсе де әндері ешқашан жүректен кетпейді. Бүкіл Қазақстанда да оны жалпы сүйіп тыңдайды қазақ халқы. Сазгердің қазақ даласын тербеткен ана туралы жыры концерт залындағы өнер сүйер қауымды тебірентпей қоймады. Қалдаяқова ағасын еске алып, әр жыл сайын өткізілетін еске алулар мен ән байқауларына үнемі қалмай келеді. Әрине, ағаның заттарын көріп, ағаның мынау жаңағы ұстаған заттары, енді олардың барлығы өмір бақи есте қалатын нәрсе ғой бұның барлығы. Әр жылы осындай ағаның туған күнін тойлап, қайтқан күнін еске алып, осы филармонияның ұжымында дайында. Біздер бауыр ретінде әрине мұнда бір алғыс ол да аз деп ойлайым. Өйткені өте қатты ағаларын құрметтейді. Әрине Шәмші бар қазақтың Шәмшісі. Ағай ең дүниедегі бақытты адам деп есептеймін. Кейінгі ұрпаққа да осы үрдіс қалса
жақсы болар еді әрине. Ақ пантикпен мектеп бітіртіп, бақыт құшағында шаңырақ құруына септігін тигізген шәмшәндері мәңгі жасай бермек. Аида Сандыбай, Бағдат Төреханов, Айға қоғамдық телеарнасы. Жалтарым жалғасақ, апаттан зардап шеккен Арыс қаласының тұрғындарына төленетін өтемақы үшін төлем карточкалары таратылу жоспарланған болатын. Жарылыс орын алған күнге дейін жергілікті жерде тіркеуде болған азаматтар саны 55865-ті құрап отыр бүгінде. Мемлекет тарапынан берілетін 100 000 теңгеге Халық банкі тарапынан 33 000 карточка әзірленіп, 17 сектор бойынша тұрғындарға үлестірілген. Қазіргі таңда қала тұрғындарының есеп шоттарына белгіленген көлемде өтемақылар түсіп жатыр. Арыс қаласының тұрғындары ай соңына дейін 100 000 теңгені қолдарына алуы тиіс. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасы бойынша 2015 жылдан бастап халқы тығыз орналасқан аймақтан жұмыс күші жетіспейтін солтүстік өңірлерге халықты қоныстандыру жұмыстары бастау алған болатын. Бүгінгі таңға дейін солтүстік өңірлерге Түркістан облысынан 882 отбасы, яғни 2000-нан астам адам қоныс аударған. Қоныс аударушылардың басым бөлігі тұрғын үй және тұрақты жұмыспен, сондай-ақ мемлекет тарапынан берілетін әлеуметтік қаржылай көмекпен қамтамасыз етілді. Аталған жұмыстар ағымдағы жылда жүйелі түрде жүзеге асырылуда. Бұл аптада Түркістан облыстық қоғамдық даму басқармасының ұйымдастыруымен бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінен құрылған түркістандық делегация Шалғайдағы халықтың тыныс-тіршілігімен танысып айтқан болатын. Адамға бақыт еңбекпен келетінін ұғынған жұрт көз қорқаққа берілмей, қол батырға жүгініп, қара жердің несібесін көріп отыр. 2019 жылдың 1-ші шілдесінен бастап солтүстікке 206 отбасы, яғни 683 адам көшіп барған. Оның ішінде 22 жанұя Қостанай облысына, 46 жанұя Шығыс Қазақстанға, Павлодар облысына 44 отбасы, ал солтүстік Қазақстан облысына 94 отбасы жайғасыпты. Теріскейде тіршілігін бастағандардың басым бөлігі Қызылжарға келуге қызығушылық танытып отыр. Себебі аталған облыста биыл 428 жаңа баспана салынуда. Бұл туралы солтүстік Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Асқар Сақып керейіп мәлімдеді. 487 семья. Бұл мұнда келеміз деген, оның ішінен енді квотаға кіріп отқан 324 семья. 3 миллиард бөлінді 428 үй саламыз. Келгендердің арасынан енді керекті мамандар, біздің кәсіпкерлерге солардың бәрінен етіп отырмыз. 296 отбасы сол жаңа үйге кіретіп отырмыз. Бүгінгі күні сондай мамандар дайын. Денсаулық саласында где-то 200-дей адам бізде врачтар керек, дәрігерлер керек. Білім саласында ол енді әртүрлі маман болсын, енді историк болсын ба, математик болсын ба, физик болсын ба, бәрі бізге керек. Бағдарлама бойынша өзім бір мамандары болса, механизатор оқытуға біздің неміз бар. Өйткені үкімет бойынша бізге жалақы беріліп отыр. Мұнан астам адам өзі қазір бүгін қайтадан оқытып, сол маманға нетуге болады. Негізі Қызылжарға қоныс аударушылардың алғашқы легі облыс орталығынан 106 шақырым жердегі Мағжан Жұмабаев ауданына жайғасқан. 1929 жылы құрылған аймақ бұрын Булаев деп аталыпты. Тәуелсіздіктің 10 жылдығы қарсаңында 71 елді мекеннен бір қалалық және 24 ауылдық округ біріктіріліп ауданға қазақтың бір туары. Маржан сөздің иесі Мағжанның есімі берілген. Күнгейліктерді халқы тығыз орналасқан аумақтардан осы өңірге алып келіп, баспалдағын мығымдауға демеу болып жүргендердің бірі Түркістан облыстық мәслихатының депутаты Жаңабай Ағабеков. Қазақта бір жақсы мақал бар ғой, көз қорқақ қол батыр. Құда қаласа келіп осындай өзіміздің игерілмеген жерді игеруге мына оңтүстіктен келетін азаматтарға шақырарым. Мен де өзі біраз азаматтарды қолдап жатырмын. Кәсіптеріңізді ашуға, егер құда қаласа кәсібін ашамын деген азаматтар болса, көмектесуге дайынмын. Ол жалқаулықты қай жерде болса жалқаулығын жасайды. Егер егін егіп үлкен жетістікке жетемін, мал шаруашылығымен айналысамын десе, мұнан шама гектарлап жерлер бос жатыр. Неге келіп екпеске, неге келіп осы мал шаруашылығын айналыспасқа деген ой келеді маған. Өзіміздің де бауырларымыз келіп, Уәлиханов ауданында жерін алып, жаңағы жер жыртып, мал шаруашылығымен айналысқан азаматтарымыз бар. Осы жерге бірінші жұмысқа жайғастым. Осы жерде орта мектепке алғашқы әскери дайындығынан мұғалім болып орналастым. Одан кейін жаңағы қосымша ауыл шаруашылығын істеуге қолайлы жер екен деп, биыл әйтеуір үлгергенімше үлкен жылыжай мекенін соғып жатырмын. Жаңағы еңбекақымызды үнемдеп, қосымша мал алып жатырық. Осында сүт бағытында отырып жатырық. Қазір сүтті күнделікті өткізіп отырамыз. Ет пен сүт бағытын негізі қосымша алсақ деп.
жоспарымыз солып жатыр, жоспар жай-жай іске асып жатыр. Жаңалықтардан естім, мінекей ауа райы қолайлы екенін білдім осы мал шаруашылығына. Жайылым кең екенін, көп нәрсені зерттеп, одан кейін өзімнің ынтам болды осы жаққа келуге. Қазақстанның қай жері болмасын, бұл біздің ата қонысымыз. Солтүстік өңірлері кез келген жанұяны құшақ жая қарсы алады. Мысалы, жеке кәсіпкер Жәнібек шаруа қожалығының басшысы Қайрат Сапарғалиұлы келушілер үшін 4 баспана салып жатыр. Ауыл шаруашылығымен айналысамын деген 4 отбасы жаңа қонысқа қоныстанбақ. Жақсы нәрсе болды. Бұл оған біз міне тағы 5 есе қаламыз. Ойлаймын, тағы 5 отбасы келсе, 4 бала келсе, тағы 15 бала қосады. Сонымен біздің еліміз сақтап қаламыз. Біз сонымен салып жатқан осы уақытта, қазір уақытта, кейде бір 6,5 миллионға өзіміздің немізге түсейін деп тұрмын дейді. Үкімет 7 миллион береміз енді. Сонда жағында сосын долбыр сұрасы бар, несі бар. Сол 7 миллион маған ойлаймын жетеді бізге. Жақсы бағдарлама. Ал солтүстік Қазақстан облысы Ғабит Мүсірепов ауданына қоныс аударғандардың бірі Нұрлан Қисықов. Түлкібас ауданының тумасы дипломмен ауылға бағдарламасы аясында тұрақты жұмысқа орналасып, ауыл мектебінде қазақ тілі мен әдебиет пәнінен сабақ беріп келеді. Үкімет тарапынан аталған жанұяға 4 миллион теңге көлемінде пайызсыз несие де берілген. Аталған қаржыға Роман қойының тұқымын сатып алып, кәсіп қылуда. Біз келгелі бері жылдан асты, сол жыл аралығында шүкіршілік осы ер азаматтардың осы жерде қызметтес азаматтардың қолдауымен, жәрдемімен үкіметтің үйлі болдық. Мынау көріп тұрған үйлеріңіз сонымен қатар, әйтеуір ел қатарлы осы елдің азаматтары сияқты мал алып, жан бағып деген сияқты тұрып жатырмыз. Шүкіршілік, жағдайымыз жақсы. Өзі мемлекеттен ұсынылған көмектің барлығы жетіп жатыр, жағдайымызды сұрап тұрады. Баланың қолының тірлігі болсын деп бір романовский апсы дейді орысша, романты қойлар, сон алдық. Бұл өзі бір өсімтал қой болады екен. Негізгі отаны мына Башқұртстан жанында, Башқұртстанда содан бергі Ресей жақта көп өсіріледі екен. Оның жаңағы туып өскен жері негізі салқын жерді жақсы көреді екен. Және өсімталдығы сондай, 2 жылдың ішінде 3-4 рет қоздап үлгереді. Осыны племенной ғып бастадық, Құдайға шүкір, бір 10 шақтысын алып қазір бағып жатырмыз. Әйтеуір елдің ұстаған сиыры бар, елдің ұстаған бұзауы бар деген сияқты осы тірліктер жүргізіліп жатырмыз. Алдағы уақытта енді баламыздың жоспары бойынша осының терін иілесе, жүнін өңдесе, малын көбейтсе жақсы болатын шығар деген ниеті бар. Ауданымызда 41 мың халық тұрады, 17 селолық округ бар. Осы бағдарлама бойынша биылға бізге 39 үй жоспарланып отыр. Бүгінгі күні 39 үй салынып жатыр. Ауданымызға 25 семья көшіп келді. 32 семья жалпы көшіп келді. Соның 24-і міне бүгінгі жаңағы салынып жатқан үйлерге бекітіліп жатыр. Жалпы солтүстік Қазақстан облысында халық санының жетіспеушілігіне байланысты 118 ауыл жабылып, 290 мектеп қызметін тоқтатқан. Мәселенің маңыздылығын ескерген елбасы 2018 жылы солтүстіктегі өңірлерді дамыту бағытына 15 миллиард теңге бөлуді бұйырған. Оның 3 миллиард қаржысына биыл Қызылжарға қарасты ауылдарда жаңа тұрғын үй салу қолға алынып отыр. 16 жылы 15 жанұя келді, 17 жылы 20 жанұя қабылдадық. Былтыр 13 жанұя қабылдадық, былтыр кішкене квота аздау болды. Ал биыл бізге берілген квота 47 жанұя, оның ішінде 188 адам. Соның қазір біз 32 жанұясын 132 адам қабылдап отырмыз. Енді тағы да келуге ниет қойған оңтүстіктегі азаматтар бар. 15 жанұяның қазір өтініштері жатыр, оны біз қарап жатырмыз. Енді оның ішінде келіп көріп кеткендер де бар. Енді міне осы күзге дейін біз 15 жанұяны тағы да қабылдаймыз деп отырмыз. Жаңа баспана салу бағдарламасы басталды. Біздің ауданымызға биыл 26 баспанаға тапсырма берілген. Соның бүгінгі таңда 19 баспанасы салынып жатыр. Еңбекпен қамту бөлімінің несі бойынша 20 жанұя осындай талапқа сай қазір.
Солтүстікке қоныс аударушылар үшін мал басы мен құс алуға 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде субсидиялар қарастырылған және мемлекеттік бағдарлама аясында несиелер беріледі. Ал кәсібін ашқысы келетіндер үшін жер учаскелері қарастырылған. Құрал жабдықтарға, техника алуға гранттар бөлінеді. Сондықтан солтүстік Қазақстан облысы оңтүстік өңірдегі жұмыссыз азаматтар үшін және көпбалалы жанұялар үшін мол мүмкіндіктер мекеніне айналып отыр. Ауыл аймақтарда жұмыс күшін қайта құру мәселесі де маңызды. Көбіне білім, денсаулық, ауыл шаруашылығы салаларына мамандар жетіспейді. Тандыр әкеп қойдық, тандыр лепочке жауамыз деп, су масштабымен келіп отырмыз жеке меншікте. Және мына баламның жұмысын ауыстырып отыру үшін, бұл жерде жаңағы лейтенант болу үшін, жаңағы келініміз жұмысқа кіру үшін, су үшін бағдарлама келіп отырмыз. Теледидардан естіп, су бағдарламамен Петропавловқа келдік, Петропавловқа осы бағдарлама осы көрсетті. Жекеменшік береді. Міне жекеменшігіміз, міне бөкекті жеріміз тұр. Міне құдағаласа, енді күзе құдағаласа, жаңағы шаруамен араласамыз деп отырмыз. Ал Қостанай облысына 2016 жылдан бастап Түркістан облысынан 617 адам қоныс аударған. Олардың 292-сі еңбекке жарамды болса, 243-і тұрақты жұмысқа орналасыпты. Сонымен қатар Түркістан облысынан қоныс аударушылар үшін үстемақсыз пәтерлер беріліп жатыр. Осындай мүмкіндікті пайдаланғандардың бірі Сарағаш ауданының тумасы Нүркен Смайылов. Ыбырай Алтынсарин ауданына көшіп келген жас маман мамандығы бойынша жұмысқа орналасып, жаңа баспанаға қол жеткізген. Бүгінде Щербакова елді мекеніндегі фельдшерлік акушерлік пунктінде жұмыс жасап келеді. 2018 жылдың 7-28 шілдесіне келдім. Келген азаматта бірінші подъемный ақшаларын берді. Одан қалса осы мамыр айында үйдің ақшасын беріп, бұл үй алдық қазір. Отбасылық жағдайым үйленген, бір қызымыз бар. Келіншегімде Құдай қаласа осы жақын арада жұмысқа келейін деп жатыр. Ал Ордабасы ауданы Қараспан ауылының тумасы Берік Қалмұратов Қостанай облысына қаңтар айында көшіп келіп, бір ай ішінде ауылдық округтердің біріне әкім болып сайланған. Бес баланың әкесі бүгінде Қараоба ауылында тұрып келеді. Ол басқарып отырған ауылдық округте екі елді мекен, 650-ге тарта тұрғын бар. Берік Қалмұратов бұған дейін Ордабасы ауданының Қараспан ауылдық әкімдігінде бас маман болып қызмет атқарған. Қазір осында тұрып жатырмыз, мына елді мекеніміз тұрып жатқан жеріміз керемет. Ауа райы қолайлы, халықпен тіл табысу жақсы, халықтарын түсінігім ол. Осында келіп қоныстанам дегендерге малмен айналсам дегенде өте қолайлы. Жақсы, көліміз бар ауылымызда, осында тұрған көліміз бар, жанында тағы екі көл бар. Өте қолайлы, малға жақсы. Жалпы солтүстік өңірлерге көпбалалы отбасылар қоныс аударса, мемлекет тарапынан көрсетілетін көмектің де көлемі арта түседі. Яғни отбасының әр мүшесіне 250 мыңнан бастап қаржылай қолдау жасалынып, баспана мәселесі де күттірмей шешімін табады. Тиісінше олардың қоныс аударуы аймақтағы білім ордаларының қайта түлеуіне сеп болады. Мысалы, Қостанай облысы Соналы ауылындағы жабылуға шақ тұрған мектеп түркістандықтардың арқасында қызметін қайта жалғастырып отыр. Бүгінде мұнда 41 оқушы болса, оның 19-ы қоныс аударған отбасылардың балалары. Былтыр 2018 жылы Түркістан облысынан бізге 8 отбасы келді. Мектебімізде 19 бала оқиды. Кісілердің арқасында, балалардың арқасында мектеп сақталып қалды. Бірнеше жыл бұрын жабыламыз деген. Жер бердік 6 гектар. Капуста септі, картоп септі, 400 мыңға семена бердік картоптың үшінші репродукцияны. Бастау бизнесқа екі семья кредит алды, 4 миллионнан 8 миллион. 9 жылқы алды, 7 бас қарамал алды, аман деген жігіт. Енді тағы да міне 4 семьямыз оқуға барайын деп жатыр, бастау бизнесқа сертификат алуға. Олар да сол малмен айналысамыз дейді. 720 гектар осында пастбищеміз бар, бағатын. Жер бар, ауданнан ауыл алыс емес, Қазақ ауылы 67 үй бар осында. Ал Түркістан облысы Жетісай ауданынан келген Ақшолпан Зұлпықарова орта мектепте орыс тілі пәні мұғалімі болып қызметке тұрған. Төрт баланың анасы Қостанай облысына 2 жыл бұрын қоныс аударыпты. Екі ұлы білім мекемесінде, екі баласы балабақшада тәлім алуда. Менде 16 сағат берді. Мұнда коллективім жақсы, бәрі де ауыл адамдары да жақсы. Оңтүстіктен солтүстікке келгенде өміріміз өзгерді. Бізде оңтүстікте жұмыс болмады маған. Күйеуімде жұмыс болды, менде болмады, біресе болай болды. Мұнда қазір екеумізде де жұмыс бар.
Бұл бағдарлама туралы туысқан ағам осында келді апрель айында 2013-де. Сол кісі арқылы осында мектепте жұмыс бар, осында кел деп шақырды, мен сол арқылы келдім осында. Әсіресе жастарға деген көп жағдай бар мында. Жұмыс қамтамасыз етеді жұмыспен. Баспанамен қамтамасыз етеді. Көмек те береді ауыл адамдары да бүкілде жаңағыдай. Сен оңтүстіктен келдің деп сен бөлмейді, бәрі де саған көмек береді. Қоныс аударушылар үшін мемлекеттік жұмысқа орналасу шарт емес. Себебі мұнда шаруаға бет бұрғандардың қатары басым. Жайлауда етті малдың санын көбейтіп жатқандар да бар. Кәсіппен айналысуға қолайлы ғой негізі. Оңтүстіктен гөрі. Оңтүстіктен. Иә, осында енді малға жайлы ғой. Малға жайлы. Малға қарап жүрміз. Әзірдің өзіне 4 миллион, бауырыңыз екеуіңіз 8 миллион кредит алып отырсыз көрсін. Иә, мен 4 миллион алдым, анам 4 миллион алды. Ол да сол мал алып, не алады. Енді, құда қаласа, мұнан кәсіпкерлеріңіз, кәсібіңіз үлкен жетістікке жете берсін. Үлкен көріңіз енді, құда қаласа. Енді осы, мұнан сыналы елін бір кәсіппен өзіңізді көрсете біліңіздер, енді біз сіздерге тілектеспіз. Солтүстік өңірлері қоныс аударушыларды ғана емес, жоғарғы оқу орнына түсемін деген азаматтарды да қуана қарсы алады. Бүгінде Қазақстандағы таза әрі көрікті қала Көкшетау жастардың білім орталығына айналып келеді. Көкшетау қаласы Ақмола облысының әкімшілік орталығы, Қопа көлінің жағасында орналасқан. 1824 жылы іргетасы қаланған қалада 152 мыңнан астам тұрғын бар. Жалпы 2018-2019 жылы оқу жылында Ақмола облысында серпін 2050 бағдарламасы бойынша 1746 студент білім алып жатса, олардың қатарында Түркістан облысынан 68 жас бағдарламамен оқуға түскен. Жалпы Көкшетау қаласында серпін бағдарламасымен 1700-ге жуық жастар білім алып жатыр. Негізі адамға бақыт еңбекпен келеді. Солтүстікке жасаған сапарда ұққанымыз осы. Себебі малға жайлау дайын, егінге құнарлы жер бар. Екі қолға күрек табылатын мекен бұл. Көз қорқаққа берілмей қоныс аударып, қол батырға жүгінген жұрттың жайлаудағы малы артып, шаңырағына береке қонып отыр. Ауыл шаруашылығына қолайлы, табиғаты сұлу. Тек тірлік етуден талмасаңыз болғаны. Қоныс аударған кез келген адамнан саулығын сұрап, ісіне көз салсаңыз, еңбегінің жемісін көресіз. Жомарт Бегімбет, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі. Апта назарындағы ақпараттардың реті осындай болды. Әр күніміз жағымды жаңалықтарға толы болсын. Ел аман, жұртын сөйлесейік.